функциясының графигіне жүргізілген жанаманың бұрыштық коэффициенті нөлге тең болатын нүктелер. Бұрыштық коэффициент дегеніміз не? Жалпы жанамада бұрыштық коэффициент дегеніміз не? Мынау ғой мен. Мынау бізде бұрыштық коэффициенті бар. Так, онда мынаның туындысын біз нөлге теңестіреміз деген сөз. Так, кеттік. Туындысы 12x куб минус, а, плюс 12x квадрат минус 72x-ті нөлге теңестір деп жатыр бізге. Онда не істейміз? X-ті жақсының сыртына шығар 12-ні и X-ті шығар жүрге болады. X квадрат плюс X минус 6 деген не шығады? Теңдеу пайда болады. Осы жерден 1x 0-ге тең болады. Нан ішінен V шығаратын болсақ, X1, X2 деген лайықтан. Ол минус 3 болайын деп тұр. X3-іміз 2 болайын деп тұр. Онда 3 нүкте бар. Я, тангенс қой дұрыс. Әрі бұрыштық коэффициент, әрі тангенс. Сонда бізде 1, 2, 3 нүктеде бұл жанаманың бұрыштық коэффициенті нөлге тең болады. Енді бізге не істеу керек? Сол нүктелерді таба салу керек. X-теріне қараймыз. Қараңыздаршы мен. 0 деген, 2 деген 2 жерде бар екен, онда қою керек. 0 деген, мысалы, бір-ақ жерде тұр, мен белгілей саламын сразу. Минус 3 деген, бір-ақ жерде тұр, мен белгілей саламын. Есептемей-ақ қоямын мен. Ойбай, 2 жерде бар екен. Ондай болса апасын бұл жерде енді. Не істейміз? Минус 3-ті әкеліп, мына жерге қоямыз мен. 0-ді қойып керек емес, өйткені 0-ді қойсақ уже плюс 3 шығатыны и так түсінікті болып тұр. Минус 3-ті әкеп қоюымыз керек мына жерге. Сол кезде бізде не шығады? Либо мынау сан шығады, либо мынау сан шығады. Не істейміз? Әкеп қояды. Так, 3 көбейтілген. Минус 3-тің 4 дәрежесі ол 81. Қосу 4 көбейтілген. Минус 3-тің кубы минус 27. Азайтылған 36 көбейтілген 9. Қосу 3 болады. Так, енді бізден қанша шығайын деп тұр бұл жерде? 243 минус 108 ба мына жерде? Так, минус 108. Так, мына жерден минус 270. Так, минус 316 ма? Ай, жоқ. 54 қосылады ғой. Минус 324. Так, и қосу 3. Так, бұдан қанша шығады сонда? Минус 186 ма, 189 ба. Так, 243-тен азайтамыз. 108-ді азайтамыз. 135 болады. Одан 324-ті азайтақ. Минус 189. И 3-ті қоссақ. Минус 186. Деген жауап шығады екен. Онда нау е болады. Так, мына екеуін таптық. Енді 2-ні қою керек. Дәл осылай. Так, 3 көбейту 2-нің 4 дәрежесі 16. 2-нің 3 дәрежесі 8. 2-нің квадраты 4 и қосу 3. Енді бізде минус 2-ні қойған кезде қайсы шығады? Бұл да сонда екен. 189, 186 деп тұр. Минус 61 шыға ма не? Так, көрек. 48 қосу 24 минус, мына жерде 144 қосу 3. Сонда, так, мынау қосылады. 11, так. Минус 61 шығайын деп тұр ма? Минус 189 явно болмайды. На екеу явно болмайды сияқты. Сонда жауап С болады екен.